Бүгін сіздермен бірге медовик тортын пісірейік. Баршаларыңызға сәлем. Сіздермен бірге Алия және менің каналыма қош келдіңіздер. Құрамына қажет қант, сары май, бал, сода, ұн және 3 жұмыртқа. Бөлек ыдысқа судың буына бал, сары май және қантты ерітіп аламыз. Май ерігенше 2 минуттай араластырып шығамыз. Май ерігеннен кейін араласқан 3 жұмыртқаны қосамыз. Бұны да 2 минут араластырып шығамыз. Одан кейін 1 чайная ложка сода қосып, жақсылап тұрып 2 минуттай араластырып шығамыз. 2 минут араластырып шыққаннан кейін біз плитадан ыдысымызды алып, оған ыстық күйінде 250 грамм ұнды араластырып саламыз. Ұнымыз алдын ала еліктен өткізілген болу керек. Негізі бізге 550-600 грамм ұн қажет, соның жартысы 250 граммды ыстық күйінде араластырып саламыз. Ұнымызды бірден салмай, осылай біртіндеп салып араластырып шығамыз. Одан кейін қалған біздің 250-300 грамм ұнымызды осылай суыған біздің медовый массамызға саламыз да жақсылап тұрып қамыр елеп шығамыз. Міне видеодағыдай сияқты қамырды елеп шығасыздар. Медовик тортымыздың қамыры міне дайын болды. Бұны енді 1/8 бөлікке бөліп шығамыз. Біздің медовый торттың 8 коржы болуы керек. Біздің қамырды пергамент қағазға салып, осылай оқтаумен өтіп шығамыз. Одан кейін 24 диаметр етіп кольцомен дөңгелек қылып жасаймыз да, остатоктарды біздің обсыпкаға қажет болады. Қамырды жақсылап вилкамен тесіп шығамыз. Духовкада 160-170 градуста 5-7 минут пісіріп шығамыз. Әр қамырмен қалған қамырмен осылай жасап шығамыз. Духовкада пісіп шыққан бағанағы қамырдың бөліктерін осылай измельчителге салып үгіттеп шығамыз. Ал енді біз кремға көшейік. Бізге қажет творожный сыр, 200 грамм оған қант, 150 грамм, 400 грамм қаймақ 20%-дан жоғары және 2 ас қасық сгущенка қосып, жақсылап тұрып миксермен араластырып шығамыз. Ал енді тортты жинауға кірісейік. Астына сәл крем жағып, бірінші коржды саламыз. 2-3 ас қасық кремді жағып шығамыз. Әр слой сайын солай сөйтіп шығамыз. Корж и крем. Біздің кольцомызды шешіп, жан-жағына обсыпканы жағып шығамыз. Өзіңіздің қалауыңызша тортыңызды әдемілесеңіздер де болады. Шоколадпен немесе ягодалармен әдемілесеңіздер болады. Міне біздің тортымыз дайын болды. Менімен бірге соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Тіркелмеген болсаңыз, менің каналыма міндетті түрде тіркеліп қойыңыз. Әр жұма сайын жаңа рецепттер шығады.
Сіздерге менің рецептім ұнаған болса, лайк басыңыздар, достарыңызға, туыстарыңызға осы рецептпен бөлісіңіздер. Сіздерге бір пайдам тисе өте қуаныштымын. Рахмет.